Әскери әлеуетімізді әлемге паш ететін ауқымды параттың өтуіне санаулы күн қалды. 7 мамырда Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 25 жылдығына арналған әскери шеру өтіп, Қазақ ел алаңында 5000 сарбаз сап түзейді. Сәуір айынан бері дайындықтарын пысықтап жүрген жауынгерлеріміз салтанатты шараға үлкен жауапкершілікпен қарайды. Солардың бірі Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің аэроұтқыр әскерлерінің қолбасшысы Алмаз Жұмакеев. Генерал-майормен тілшіміз тілдесті. Еліміздің әскери әлеуетін көрсететін ауқымды парадқа санаулы күн қалды. Сәуір бойы жаттығулар қала сыртындағы 40-шы станцияда ұйымдастырылса, мамыр айы басталғалы Қазақ елі алаңында өтіп жатыр. Басты жаттығуларға тек жаяу әскер емес, бағдарламаға сай құрлықтық және әуе техникаларда жұмылдырылды. Алмаз Жұмакеев салтанатты шеру кезінде Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің десант шабуылы әскерлерінің парадтық тобын бастап, сапта өзі жүріп өтеді. Оның айтуынша, шерудің соңғы дайындықтары нәтижелі. Әскери қызметкерлердің шеберлігі шыңдалғаны көзге көрініп тұр, дейді генерал-майор. Она уже стала современной. Біздің армия заманауи, барлық қажетті техникалармен қамтылған. Бүгінгі шеруге дайындық соған дәлел. Кеңес судағы ыдыраған кезде үстімізге киетін әскери форма мен аяқ киім тапшы болатын. Сол кезде тәуелсіздігіміздің 25 жылы ішінде осында нәтижеге жетеміз десе, екінің бірі сене қоймас еді. Бүгінде әскери әлеуеті заманауи, қауіп-қатерге төтеп бере алатын елу армияның қатарындамыз. Кәсібилікті жоғалтпас үшін түрлі халықаралық әскери жарыстарға да қатысып тұрамыз. Өмірінің 30 жылын әскери салаға арнаған генерал-майор Алмаз Жұмакеев 5 баланың әкесі. Оның айтуынша, әскери адамның өмірлік серігі жолдасының мамандығында кездесетін қиындықтарға үлкен сабырлықпен қарауы тиіс. Ұлдарының бірі болашақта өзін әскери салада көргісі келсе, қарсы болмайтынды айтып қалды қолбасшы. Әскери отбасыда тәрбиеленген Алмаз Жұмакеев бала кезінде шекарашы болуды армандады. Қырғызстандағы Ыстықкөл облысының тумасы 7-ші сыныптан кейін мамандандырылған әскери мектепке ауысады. Араға 4 жыл салып, 1988 жылы Рязань қаласындағы әскери әуе десант басшылығы училищесіне түседі. Бұл таңдауды жасауға басты назардағы аймақ атты фильм түрткі болған, дейді генерал-майор. Это, наверное, был переломный момент на втором курсе. Сол сәттен баста менің өмірім күрделене түсті. Әскери саланың қаншалықты қиын екендігіне көзім жетті. Тіпті 2-ші курста оқуда тастағым да келген рас. Бірақ намысқа тырысып оқуда сәтті тәмамдадым. Әлбетте, бұрынғы романтикадан тек тәтті естеліктер қалды. Әлемде болып жатқан түрлі шиеленістерді көріп, бір сәтке де қорғанысты ұмыт қалдыруға болмайтынын түсінесің. Десант болғанымды мақтан тұтамын. Келе жатқан ұлы қос мереке құтты болсын баршамызға. Еске салайық, 7 мамырда Қазақ елі алаңында өткізілгелі тұрған ірі әскери шеруде 5000 сарбаз сапта жүріп өтеді. Солармен қатар 300 құрлықтық техника жұртшылық назарына ұсынылады. Ал әуеде қалықтайтын 80 ұшақ пен тікұшақ қарулы күштеріміздің 25 жылдық мерейтойына арнап от шашу шоуын ұйымдастырмақ. Мейірлан Алтынбек, Ерлан Ханафиұлы, Хабар 24, Астана.